Қаланың қылмыслық картасы бұрыннан бар. Онда шахардың қай ауданында, қандай қылмыстар, қандай уақытта жасалатыны туралы деректер жинақталады. Бірақ оны қазір полиция қызметкерлер мен прокурорлар ғана қолданып жүр. Бұл мәліметтерге енді кез келген қала тұрғыны қол жеткізе алады. Карта интернет-порталға енгізілмек. Қаланың қай жерінде қандай қылмыстар жасалып жатты, соның ақпаратты күнделікті әрбір азамат интернет арқылы портал арқылы кіріп біле алады. Өзінің тұратын жерінде қандай қылмыстар қай уақытта жасалады. Сондықтан ол өзінің балдарын жібергенде, өздері жүрген кезде қай жерде жүруге болмайды, қай жерде қауіпті деп, ол өз-өзін сақтана алады. Директор сервисі енді құрылып жатыр. Жыл соңына дейін көпшіліктің қолданысына берілуі тиіс. Ғаламторды пайдаланушы порталдың жазылу функциясына қосылса, өзі тұратын немесе қызмет ететін аудандағы криминогендік жағдай туралы ақпарат электронды поштасына түсіп тұрады. Жасалған қылмыс жөніндегі мәлімет картаның өзінде 3-4 минуттың ішінде пайда болады. Құқық қорғау органдарының күнделікті сол картаға қарап отырса, сол өзінің патрульдік жұмыскерлерін маршруттарын өзгертіп, қай жерде көпті сол жаққа ауыстырып, сол қылмыстарды ашуға үлкен бір әсер етеді деп есептейміз. Бұдан бөлек қалада апаттылық картасы жасалып жатыр. Онда жол көлік оқиғасы болған көше, көліктер, қайтыс болған және зардап шеккен адамдар саны, басқа да деректер жедел жарияланады. Елді мекендер мен облыс жолдарындағы қауіпті учаскелер апаттың айлық жылдық статистикасы көрсетіледі. Гүлвира Сейтянова, Әлімжан Молдабеков, Тәулік.